Алматыда ванные истории деп аталған көрме ашылды. Экспозицияда заманауи үш суретші алматылық Аружан Жұмабек, Коконжа лақабатымен белгілі елордалық шебермен лондондық Кати Канның еңбектері ұсынылған. Эксперименталдық жұмыстарда суретшілер ваннаны 2020 жылдың символы ретінде бейнелеп, оқшалануындағы қарым-қатынастарға деген өз көзқарастарын жеткізуге тырысқан. Общий является как раз таки... Шығармаларды ортақтастыратын барлығының да бір уақытта салынуы, және олардың бір жағдайға деген көзқарастарының ұқсас болуы. Көрменің негізгі мақсаты да сол, үш суретшінің жұмыстары арасында байланыс орнату. Көзқарастар жалпылама алғанда ұқсас емес болып көрінуі де мүмкін, бірақ астарында жатқан ойдың бір жерден шығатынын да көруге болады. Көрмедегі жұмыстар фото, видеоарт, графика, сурет, кескіндеме және тігін техникаларында орындалған. Өмірдегі күрт өзгерістер және дамудағы дағдарыс тақырыптарын көтерген суретшілер өзара және көрерменмен тілдесуге тырысқан. Ұйымдастырушылардың айтуынша, суреттер сериясы әлі де жалғасатын болады. Солтүстік Қазақстан облыстық филармониясының камералық хоры Петропавлдық өнерсүйер қауымға Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 30 жыл толуына арналған концерт ұсынбақ. Хор ұжымы 20 жыл бұрын Қазақстан тәуелсіз мемлекет атанып қойғаннан кейін құрылған болатын. Бірақ облыстың хор өнерінің тарихы тереңде жатыр. Аталған ұжым үшін биылғы жыл мерейтойларға толы болмақ, дейді филармония директоры. Хоровое искусство Северо-Казахстанской области. Солтүстік Қазақстан облыстық хор өнерінің тарихы өте бай. Биыл Қазақстанға сонау Варшавадан келіп, жергілікті педагогикалық колледж жанынан бірінші хор ұжымын құрған. Белгілі хормейстер Иван Коцықтың туғанына 130 жыл толады. Содан бері біздің облыста хор өнері қатты өзгерді. Бірақ ең бастысы ол әлі де қарқынды түрде дамып жатыр. Қазіргі таңда Солтүстік Қазақстан облыстық хор ұжымы өз тыңдармандарын Ғалия Мұхамеджанованың жетекшілігімен қуантып келеді. Айта кетейік, өнер ордалары шектеулі режимде жұмыс істейтіндіктен тәуелсіздіктің мерейтойына арналған Отан ана атты мерекелік концертті көрермендер филармонияның әлеуметтік желілердегі ресми парақшаларынан тамашалайтын болады. Түркістан облыстық бейнелі өнер мұражайында график әлемі атты көрме ашылды. Галерея қабырғасына 70-ке жуық картина ілінген. Туынды авторлары өз еңбектеріне линогравюра, афорт, литография техникаларын қолданған. 30-шы жылдардан бастап қазақ графикасы дами бастады. Ең алғашқы кәсіпқой білім алған графика маманы ол Әубәкір Исмаилов. Ол енді 28-29-шы жылдары Москваға барып оқыды, сонан кейін барып келгеннен кейін ол кісі графика саласынан кескіндеме саласында жұмыс істеді. Ал енді бізге ең алғашқы жаңағы графиктер, кәсіпқой графиктер ол Антошенко Алёнов деген кісі болды. Көрмедегі ең құнды шығармалар Баранов, Дроздов, Сидоркин, Мингазитов, Гурьевке тиесілі. Олардың еңбектері 50 жылдан бері музей қорында сақтаулы тұр. Литография мысалы тасқа салынады. Ол тастар Ирландия, Исландия сол жақтардан алынып келінген тастар. Ол тастың бетіне сіз қолыңызды қойсаңыз, соны жаңағы өмдесе сіздің осы қолыңыздағы бүткіл бедерінің бәрі түсіп қалады. Сондықтан ол тасқа адам қолы тимей, оның қарандашын былай емес, былай ашиды ол. Сол сөйтіп салғандықтан сол суретті литография дейді. Ол жоғарғы баспаға жатады. Оны арнайы станокта басады. Ол қазір Қазақстанда ол станок жоқ. Қазір литографияны Қазақстанда ешкім жасамайды. Түсіндіңіз бе? Ал енді себебі мына компьютердің пайда болуы да оған сондай бір кедергілер келтірді. Айта кетейік, музей қорында 100-ден аса графикалық жұмыстар бар. Олардың арасында отандық шебер Тимур Ордабеков пен оның шәкірттерінің еңбектері де бар. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 29 қаңтар күні Астана балет театрының труппасы «Щелкунчик» қойылымын ұсынады. Станиславский атындағы Қарағанды мемлекеттік орыс драма театрында 29 қаңтар күні «Не все коту масленица» спектаклі өтеді. 30 қаңтар күні Семейде Абай атындағы театрда «Қарапима» қойылымы ұсынылады.